Республикалық халықтық штабының мүшелері Қазақстанда атом электр станциясын салу жөнінде облыс тұрғындарымен кездесулерін жалғастыруда. Кезекті сапар Новопек серіктестігінде өтті. Бұдан бөлек штаб мүшелері зауыт ұжымымен, денсаулық сақтау саласының қызметкерлерімен, өрт сөндіру бөлімінің ардагерлерімен және ұжымымен кездесті. Жиынға мәжіліс депутаттары Павел Казанцев, Айна Мұсыралымова, энергетика саласының мамандары Тимур Жантекин мен Николай Радостовец қатысты. Кездесулерде халықтық штабтың мүшелері атом электростанциясын салудың бастық қажеттілігі электр энергиясын тапшылығын шешеді деген ой айтты. Сарапшылардың пікірінше 2030 жылға қарай мемлекеттегі қуат тапшылығы сағатына 13 миллиард киловаттан асуы мүмкін. Бұл жағдайда Қазақстан электр энергиясын көрші елдерден қымбат бағамен сатып алуға мәжбүр болады. Сондықтан атом электростанцияларын салудың маңыздылығы зор. Павел Казанцев еліміздің осы бағытта жұмыс тәжірибесі бар екенін атап өтті. Казахстанцы должны очень хорошо понимать. Қазақстандықтардың Ақтаудағы Маңғыстау атом энергетикалық комбинатын пайдаланғанына 20 жыл толғанын жақсы түсіну керек. Суды тұщыландырған электр қуатын жылуды беретін ең қуатты бірінші буын атом станциясы 1999 жылы өз ресурсын толық пайдаланып болғандықтан біз оны жауып тастадық. Қалдықтар болды ма? Болды. Қандай да бір оқиғалар болды ма? Жоқ. Бізде 3 реактор жұмыс істейді. Оның екеуі Шығыс Қазақстан аумағында Курчатов қаласының ұлттық ядролық орталығында және Семей қаласында орналасқан 3-ші Алматыда жұмыс істеп тұр. Олар радиоактивті қалдықтардың аз мөлшерін шығарады және олар капсуланады, көміледі. Оның қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Көмілген қалпы жата береді. Қазір Қазақстанның атом өнеркәсібінде 20 мыңнан астам адам жұмыс істейді, оның ішінде 15 мыңы негізгі өндірістік персонал. Көптеген мамандар жылдар бойы табысты жұмыс істеп келе жатқан ұлттық ядролық орталық пен ядролық физика институтында еңбек етеді. Представители информационной группы. Қазақстандағы атом станциясын салу жөніндегі ақпараттық топтың өкілдері Қазақстанның атом электр энергиясының барлық артықшылықтарын атап ақпараттық әңгіме өткізді. Қызметкерлеріміз көптеген сұрақтар қойды. Оларға толық жауаптар берілді. Қазанның 6-сында референдум өтеді деп дайындалып жатырмыз. Онда атом станциясының құрылысы туралы дауыс береміз. Атом электростанциясының құрылысы Қазақстанның экологиялық мәселелерін тиімді шешуге мүмкіндік береді. Евгений Варанкин, Вероника Цветкова, Василий Вережников, Кокши ақпарат.